қорғаныс министрлігі пайдалануға жарамсыз оқ дәрлерді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ведомстволық ұйымы қазтехнология акционерлік қоғамына береді осы қазтехнология акционерлік қоғамы олардың құрамындағы жарылыс қаупі бар заттарды алып оны жояды және өндірісте кедеге жарату процесін жүргізеді оқ дәрілердің сынақтары осындай үрдістен кейін ғана госреестр электрондық сауда алаңы арқылы сатуға қойлады. видеода көрсетілген снарядтардың сырты мен оқ сауыты бұл оқ кәдеге жаратқаннан кейін алған және электрондық алаңдағы сауда арқылы жеке кәсіпорынға сатылған металл сынақтары олар қоршаған ортаға ешқандай қауіп төндірмейді өндірістік база бақтияр Групп жауапкершілік шектеулік серіктестігіне тиесілі екені тексеру барысында анықталды оның аумағында қара металл сынақтары күйдірілген металл болат және шойын металл сақталған аталған металды бахтияр Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2021 30 жылы 30- наурызда түркістан облысы арыс қаласында Қаз Технология акционерлік қоғамының металл сынақтары қоймасымен жасалған шарт негізінде сатып алған бақтияр групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі хабарламаға сәйкес заңды мекенжайы қазақстан республикасы жамбыл облысы байзақ ауданы Сар-Кемер ауылында тіркелген бұл үйімнің түсті және қара металл сынақтары мен қалдықтарын жинау дайындау сақтау өңдеу және өткізу бойынша қызметті жүзеге асыруды басталғаны туралы лицензиясы бар 26 тамызда өрт шыққан жамбыл облысы байзақ ауданындағы оқ дәрілер қоймасында мұндай оқ дәрілер сақталмағанын айта кеткен жөн